Жаңалықтар шығарылымы Дива оптика салондар желісінің қатысуымен дайындалды. Кейбір көзілдіріктер жағынан көруге мүмкіндік береді. Кейбірі алыстан. Хоя Люкс заманауи көзілдірікті линзаларымен сіз алыстанда, жақыннан да тамаша көретін боласыз. Хоя Люкс кез келген қашықтықты бір көзілдірікте бірдей көру мүмкіндігі. Дива оптика салоны, Әбілқайырхан даңғылы 44, корпус 1, телефоны 24 84 84. Ағайынды Жұбановтар көшесі 290, телефоны 51 35 00. Жаңалықтар шығарылымы Дива оптика салондар желісінің қатысуымен дайындалды. Қайырлы кеш, құрметті теледидар көрермендері, эфирде тәуліктің мерекелік арнайы саны. Студияда Гүлбаршын Аққатова. Бүгін елімізде мереке. Қазақстандықтар Астана қаласының 20 жылдығын тойлатып жатыр. 1994 жылы 6 шілдеде Қазақстан Республикасының жоғарғы кеңесі елорданы Алматыдан Ақмолаға көшіру туралы шешім қабылдады. 97 жылы 10 желтоқсанда Астана Алматы қаласынан Ақмола қаласына ресми түрде ауыстырылды. Президенттің 1998 жылғы 6 мамырдағы жарлығымен Ақмола атауы Астана болып өзгертілді. Жаңа Астананың халықаралық тұсаукесері 1998 жылы 10 маусымда өтті. Мемлекеттік деңгейде Астана күні 2009 жылдан бері аталып өтіп келеді. Елорданың 20 жылдығына байланысты Қазақстанның барлық өңірлері Астанаға сый тарту етті. Бас қалада әр облыстың бейнесін көрсететін нысандар бой көтерді. Олардың арасында саябақтар, субұрқақтар, ескерткіштер бар. Елордамыздың туған күніне шетелден мемлекет басшылары мен үкімет жетекшілері, қоғам қайраткерлері келді. Астана күніне арналған мәдени спорттық шаралар бүгін кешке отшашумен аяқталмақ. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев ел тұрғындарын Астананың 20 жылдығымен құттықтады. Бұл туралы мемлекет басшысының баспасөз қызметі хабарлайды. Елбасы Астананы салу бүкіл халықтың еңбегі екенін атап өтті. Біз Қазақстанды еңселі елорда Астананы салдық. Бұл күллі қазақстандықтардың еңбегі, бұл қазақстандықтардың болашаққа деген сенімі болды. Біз жаңа елордамызды сала алдық. Енді оның 20 жылдық мерейтойын атап өтіп жатырмыз, деді президент. Астананың 20 жылдығы және Қазақстан президентінің туған күніне орай шетел үкіметтері мен мемлекет басшылары құттықтаулар жолдады. Ресей Федерациясының президенті Владимир Путин өзінің құттықтау жеделхатында Астана мен Мәскеу арасындағы одақтастық пен стратегиялық серіктестіктің одан әрі нығайып, Қазақстан мен Ресейдің Еуразиялық экономикалық одақ, ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымы, Шанхай ынтымақтастық ұйымы, ТМД және басқа да халықаралық құрылымдар аясындағы өзара табысты ықпалдастығы кеңейе түсетініне сенім білдірді. Беларусь басшысы Александр Лукашенко Нұрсұлтан Назарбаевтың екі ел арасында қарым-қатынастарды стратегиялық тұрғыда нығайтуға қосқан жеке үлесін Беларусь халқы жоғары бағалайтынын атап өтті. Түркменстан президенті Гурбангулы Бердімұхамедов та жедел хат жолдап, мемлекет басшысының Қазақстан халқының игілігі жолындағы барлық бастамаларының табысты жүзеге асыруына тілектестік білдірді. Нұрсұлтан Назарбаевқа сондай-ақ Армения, Молдова, Испания, Польша, Сербия, Грузия басшылары құттықтау жедел хатын жолдады. Қалада Шалқар ауданының күндері өтіп жатыр. Елорданың 20 жылдық мерейтойымен тұспа-тұс келген мерекелік шараны бүгін шалқарлықтар номері 1 әлеуметтік қызмет көрсету орталығынан бастады. Мұнда қарттар мен мүгедектер, интернат үйінің тұрғындары концерттік бағдарлама тамашалады. Шалқар ауданының өкілдері ақсақалдар алдына құр келмеген. Мекемеге 2 ірі қара мал атады. Айман Болатқызының репортажы. Қазақты алыстан атартып жеткен қонақ алдымен түсіп жатқан ауылының үлкендеріне сәлем береді. Шалқарлықтар сыйластыққа берік. Қалада Шалқар ауданының күндері басталды. Ақтөбеге мерекелік сый тартумен келген меймандар алдымен нөмірі 1 әлеуметтік қызмет көрсету орталығына соқты. Мұнда тұрып жатқан қарияларға сәлем беріп, есен саулық сұрасып, ән айтып, би билеп, көңілдерін көтерді. Концерттік бағдарлама елордамыз Астананың 20 жылдық мерейтойына арналған. Жастар отан, ел, туған жер, Астана тақырыптарында әндер орындады. Осындай сый құрмет үшін нөмірі 1 әлеуметтік қызмет көрсету орталығының директоры Ермек Бейсқалиев Шалқар ауданының әкімі Бауыржан Қаниевті алғыс хатпен марапаттады.
Құрметті Шалқар ауданының әкімі Қанеев Бауыржан Нұралұлы, сіздердің орталықтағы тұрғындарға жасаған сый құрметтеріңізге, имандылық пен қайырымдылық көрсеткендеріңізге, ұйымдастырылған мерекелік мәдени іс-шараға қатысып өз өнерлеріңізді көрсетіп, тұрғындарымызға қуаныш көңіл күй сыйлағандарыңыз үшін нөмірі 1 әлеуметтік қызмет көрсету орталығы әкімшілігі атынан шын жүректен шексіз алғысымызды білдіреміз. Сіздерге зор денсаулық, сатылмас бақыт, еңбекте жемісті болуларыңызға тілектеспіз. Осындай ұйымдастырып отқан аудан әкімі Бауыржан Нұралұлына үлкен рахметімізді білдіреміз. Осындай біздің интернаттың мейірман жандарымыздың мерейін көтерген осындай қайырымдылық іс-шараларыңыз қашанда көбейе берсін. Көп рахмет, еңбектеріңізге саулық, ерен еңбектеріңіздің тек еселі жемістерін көріңіздер. Осы ұжым атына құттықтаймын. Мал шаруашылығымен айналысатын шалқарлықтар, сондай-ақ ақсақалдар аузы тұшып ас ішсін деп мекемеге 2 ірі қара мал тарту етті. Шалқар ауданы әкімдігінің ұйымдастыруымен қайырымдылық іс-шаралары аясында жаңағы іс-шаралар өткізіліп жатыр. Концерттік бағдарламалар өткізілді. Әрине осындай біздің орталықтың мейірман жандардың мерейін көтерген үшін ол аудан әкімдігіне, оның ұжымына, әкімдігі аудан әкімі Бауыржан Нұралұлының қолдау көрсеткенде біздің алғысымыз шексіз. Көп рахметімізді айтамыз. Аудан әкімдігі атынан қазір біздің орталыққа 2 бас ірі қара малын табыс етіп отыр. Қарттар мен мүгедектер интернат үйі қазір нөмірі 1 әлеуметтік қызмет көрсету орталығы деп аталады. Мұнда бүгінде 240-қа жуық адам тұрып жатыр. Тұрғындардың 98-і 1-ші, 2-ші, 3-ші топтағы мүгедек. Мүгедектер мекемеге 18 жастан қабылданады. Алайда қазір тұрғындардың дені зейнет жасындағы қарттар. Ең үлкенінің жасы 90-нан асқан. Мекемеге қайырымдылық көмек көрсететін демеушілер көп. Мереке күндері тіптен көбейеді. Ал Шалқар ауданының күндері қалада ертеңге дейін жалғасады. Таңғы бастау осы біздің қарттарымыз асыл қазынамыз. Осыған байланысты ең бірінші қарттарымызға осы сәлем беріп, Шалқар ауданының атынан өзіміздің Шалқар ауданының ардагерлері, Шалқар ауданының мәслихаты, бүкіл әкімшілік қызметкерлерімен осы бүгінгі таңы осы Ақтөбе қаласындағы қарттар үйіне келіп тұрмыз. Бұл 2 күн бағдарлама жүреді. Бүгінгі түстен кейін сағат 18:00-де Тахауи Ахтанов атындағы драма театрында «Беу қыздарай» атты спектакліміз болады. Ертең таңғы 8:00-ден бастап табыс базарында ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтеді. Ол жерде де халыққа арналып, арнайы бауырсақ пісіріліп, тағамдар таратылып, сусындар таратылады. Сонымен қатар барлық түрін әкеліп тұрмыз қазір 20 шақты ірі қара, басқа да бүкіл ауыл шаруашылық өнімдерінің барлық түрі бар. Одан кейін 14:00-де Керуен Сити қалашығында біздің енді қазағымның өзі жетімді көрсеңіз дегенде сосын балаларымызға арналған балдырғандарға бақытты балалық шақ аясында осы биылғы жылғы аталып өтуіне сәйкес балаларға арналған тегін барлық аттракциондар жұмыс істейтін болады. Сол жерде барлық балаларға арналған тәттілер, балмұздақтар таратылады. Ертең Шалқар ауданының Ақтөбедегі күндері тұңғыш президент атындағы орталық саябақта қорытындыланады. Кешкілік елге танымал өнерпаздардың қатысуымен гала-концерт өтеді, спорттық сайыстар ұйымдастырылады. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, тәулік. Бүгін қарғалылықтар мерекені Жеңіс саябағында тойлады. Мұнда Астана күніне орай концерт өтті, спорттық сайыстар ұйымдастырылып, асыл әжелер ән салды. Қарғалы ауылындағы Жеңіс саябағында мерекелі көңіл-күй сезіліп ақ тұр. Ауыл тұрғындары таңмен демалыс орнына жиналған. Бір-бірін мерекемен құттықтап, жылы лебіздерін білдірді. Ал бүгінгі мереке күні құтты болсын, күн Астананың күні дейді ғой. Ал құтты болсын, бәріңе құт береке берсін, осы күн жақсылық болсын. Тек аманшылық, еліміз тыныштығын берсін. Астана біздің бас қаламыз ғой. Өте жақсы қала. Біраз болдым. Астана сияқты қала бізде қазірде өзімізде жоқ енді. Басқа елді айтпағанда өзімізде жоқ. Біз мақтанышымыз ғой біздің еліміздің. Сол балалар өссін, Астана сияқты қаладан білім алып,
үлкен жігіт болып өс. Құрметті қазақстандықтар, бүгінгі төл мерекесімен бәріңізді де құттықтаймын. Астанамыз деген өркейе берсін, көркейе берсін. Осы Астана бойынша мен айтқым келеді, өте әдемі сұлу қала болып бара жатыр. Соның деген еңбегі сіңген біздің елбасымыздың. Алматы ауданының тұрғындарына геолог мәдениет үйінің және Қарғалы ауылының өнерпаздары өнер көрсетті. Асыл әжелер ансамблі де мерекелік құттықтаумен келген. Астананың 20 жылдығына байланысты осы Қарғалы елді мекеніне қатынайтын 6 маршрутқа Астананың 20 жылдығына байланысты акция өткіземіз. Сол жерде Астана жайлы әндер жаңағы насихаттаймыз. Автобустардың ішінде сағат 1-ден 3-ге дейін. Мерекелік шараға Алматы ауданның әкімі Алмас Әлімбаев қатысты. Ол биыл ұбт-да 137 балл жинап үздік атанған номері 53-ші орта мектептің түлегі Ақжол Алпамысты алғыс хатпен марапаттады. Бүкіл ақтөбектерді Астана күнімен құттықтаймын. Осы еліміз көркейе берсін, Астанамыз жарқырай берсін, және де елбасымыз аман болсын. Және де артта келе жатқан мен түлектерге айтарым, ол талмай еңбек ету, және де ниет, алдан мақсат қоя білу. Қарғалы ауылында Астана күніне арналған шаралар мерекелік отшашумен аяқталды. Асель Салимова, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Ақтөбе ферроқорытпа зауытының жұмысшылары Астана күнін жасыл алаңда атап өтті. Зауыт цехтарынан жиналған 15 команда шығып, футбол ойнап жарысты. Ферроқорытпа зауыты жұмысшылары аптап ыстыққа үйренген. Балқыту цехтарындағы температура сырттағыдан артық болмаса кем емес. Сондықтан жігіттер тосылмастан доп қуа жөнелді. Жасыл алаңда ойнап жатқан нөмірі 4-ші балқыту цехы мен металл жабдықтарын жөндеу цехының командалары. Бұл осы турнирдегі 3-ші ойын. Ойын командалар жастар қазір. Жылдан жылға ойын жарыстың уровені жоғарылап өсуде. Жас балдар алып жатыр жылдан жылға. Жастар көп келіп орналасуда жұмысқа. Бұл біріншіден жаңағы жастардыға да бір жағына жақсы спортпен жаңағыдай бізде қаншама деген жастар бар, соның барлығы спортпен айналысып. Жалғыз футбол емес, бүгін біздің заводта спорттың көптеген түрінен бар. Футбол, біздің мини-футбол, соның сол спорттық түрлердің бір ғана түрі. Турнирге зауыт цехтарынан 15 құрама келген. Олар 4 топқа бөлініп, әуелі бір-бірмен ойнап шығады. Бүгінге 7 матч жоспарланған. Жарыстың финалы 14 шілде металлургтер күнінде өтеді. Массовость очень хорошая, у нас все участвуют, все цеха. Зауыттың жұмысшылары спорттық шараларға белсенді қатысады. Әр мереке сайын түрлі турнирлер өткіземіз. Бұдан бөлек жыл бойы спартакиада аясында волейбол, баскетбол, үстел теннисі сынды спорттың 11 түрінен жарыстар өткіземіз. Бүгінгі ойындарда жеңіске жеткен командалар қарсыластар қақпасына соғылған әр допты Астананың туған күніне арнады. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Тәулік. Астананың 20 жылдығына орай бүгін гір көтеруден жарыс өтті. Түрлі салмақ дәрежесіндегі спортшылар 32 келілік гір тасын көтерді. Қарғалы ауылындағы облыстық балалар жасөспірімдер спорт мектебінің жанында өткен сайысқа 14 спортшы қатысты. Шаһарда 6-шы қалалық спартакиада өтіп жатыр. Бүгін гір тасын көтеруден жарыс Қарғалы ауылындағы облыстық балалар жасөспірімдер спорт мектебінің алдында өтті. Сайыс Астана күнімен тұспа-тұс келді. 14 спортшы 10 салмақ дәрежесі бойынша бақ сынады. 32 келілік гір тасын көтерді. Эстафета енді. Итер енді, итер, тұрма. Итер балам, итер. Толка. 15 секунд бат. Итер, түсірдіме қайтып ляқтыр үстіне. Айбек Қуандық 21 жаста гір тасын көтеруден спорт шебері. 2015 жылы Ирландияда әлем чемпионы атанған. 4 түркін Қазақстан чемпионы. Әйтеке би ауданы Қарашатау ауылының тумасы болашақта халықаралық санаттағы спорт шебер атануды көздеп жүр. Бүгін жарысқа 73 келі салмақ дәрежесінде қатысты. Қазіргі кезде гиревой спорт мықты дамып жатыр. Бұйыртса примерно 10 жылдан кейін олимпиада қосылуы мүмкін деп болжаудамыз. Сол. Бұрын Мартөк ауданында 1 жыл оқығам, сол жақтан дайындалып, осында Мұрат ағайымыз да дайындалып жатыр.
Өңірдегі іртасын көтеру спортымен 2000-ға жуық адам шұғылданады. Қыздарда жетерлік нәзік жандылар 4 салмақ дәрежесі бойынша дайындалады. Сайысқа қатысқандардың 12-сі Қазақстан, Азия, Еуропа және әлем чемпиондары. Қазір бүкіл райондарда күрес спорты бар, қол күреспен. Күрес спортының соң 2000-ға жақындайды қазір. Өте жақсы, біздеріне есеп тапсырдық Астанаға. Ақтөбе 3-ші ма 4-ші орында келатыр. Ол өте жақсы деп ойлаймыз. Кіртасын көтеруден облыстық біріншілік 25-28 шілде күндері Қобда ауданында өтеді. Республикалық сайыс Ақтауда болады. Әсел Салимова, Мирлан Аманжолов, тәулік. Ракетка орталығында бүгін үстел теннисінен ел президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жүлдесі үшін 6-шы халықтық ойындар өтті. Бұл жарыстың қалалық іріктеу кезеңі. Өкінішке орай қатысушылардың саны өте аз болды. Небары 30-ға жуық ойыншы келді. Ойын қорытындысында бірінші орынды CMPC Ақтөбе мұнайгаз акционерлік қоғамының командасы иеленді. Екінші орын Ақтөбе политехникалық колледжі құрамасында. Үшінші орын Ақбұлақ акционерлік қоғамының командасына бұйырды. Кейін халықтық ойындардың аудандық және облыстық кезеңдері өтеді. Жеңімпаз командалар республикалық кезеңде Ақтөбенің намысын қорғайды. Тәуліктің мерекелік шығарылымы осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Мереке құтты болсын ағайын. Эфирде көріскенше.